Қарағанды облысында мүгедектігі бар жандар үшін жұмысқа орналасу мүмкіндігі жоғарылады. Аймақ басшысы биылғы жылы 1000-нан кем емес қолдауға мұқтаж жандарды жұмыспен қамтуды тапсырды. Осы бағытта мақсатқа жету үшін мемлекеттік бағдарлама тетіктерін қолданып, жаңа жобалар енгізілуде. Бүгінгі облыста мүгедектігі бар 55133 адам тұрады. Оның ішінде 5020 мүгедектігі бар балалар. Мүгедектігі бар адамдардың қолдаудың негізі бағыт 16-дың жеке бағдарламасы негізінде 16 құралдармен және қызметтермен қамтамасыз ету болып табылады. Мүгедектігі бар адамдар әлеуметтік қызметтер порталы арқылы 16 құралдармен және қызметтермен қамтамасыз етіледі. Өңір басшысының тапсырмасына орай барлық қалалар мен аудандарда мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту мәселесі сараланды. Бүгін таңда жұмыспен қамту шараларымен қамтамасыз етілген 817 адамның 604-і субсидияланған бос жұмыс орындарына және әлеуметтік жұмыс орындарына орналасты. Мәселен, күміс жас бойынша мүмкіндігі шектеулі 92 тұрғын еңбекпен қамтылған, ал алғашқы жұмыс бойынша тағы 7 адамға көмек көрсетілді. Аппараттық жиында мүгедектігі бар адамдарды қамтамасыз етуге қатысты қаржыландыру мәселесі де айтылды. 24-ші жылғы облыста мүгедектігі бар адамдардың 16 құралдармен жеке қызметтермен қамтамасыз етуге 9,8 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда қаржыландыру өсімі 196% құрайды. Мүгедектігі бар адамдардың 16 жеке бағдарламасын орындауы 64,5% құрайды. Жыл соңына дейін 16 қызметтермен құралдармен осы жылға арналған жоспарға сәйкес 95%-ға дейін алу күтілуде. Мемлекеттік бағдарлама негізінде кембағал жандарға жеке кәсібін ашуға да көмектесуде. Кәсіппен айналысуға ниетті жанға бастау бизнес жобасы аясында бизнес негіздерін үйретеді. Содан кейін грант немесе жеңілдетілген несие алу мүмкіндігі бар. Ал қал жиында кембағал жандарды жұмыспен қамту бағытындағы істермен қоса әлеуметтік қамтамасыз ету жайы да сұралды. Кембағал жандардың діттеген жеріне баруына қажетті инватакси қызметіне қатысты мәселе шешілуде, деді басқарма басшысы. Инватакси қызметтерін көрсету 24-ші жылы жергілікті бюджет қаражаттарынан 582 миллион теңге бөлінді. Сіздің тапсырмаңыз бойынша осы қызметтер ағымдағы жылы Ақтоғай және шет аудандарда енгізілді. Осылайша инватакси қызметтері облыстың барлық өңірлерінде ұсынылады. 118 машинасы бар 15 инватакси қызмет жұмыс істейді. Оның 17-сі мүгедек адамдардың кресло арбаларында арнайы көтергіш құралдармен жабдықталған. Облыс бойынша 1569 адам инватакси қызметтерін пайдаланады. Бұл ретте облыс әкімі инватакси қызметіне қатысты кемшілік көп, деп мәселені нақты айтты. Услуги инватакси. Здесь вроде бы мы все наши города, районы уже занимаются этим вопросом. Бірақ қызмет сапалы көрсету бойынша сұрақтар туындайды, Асима Джанна. Вот әкімдерге де айтам. Мүгедекті бар адамдар өңірлерден облыс орталығына бару мүмкіндігі туралы мәселені жиі көтереді. Вот ана Асакаровка ауданында болғанда көтерді. Осы бойынша қала және аудан әкімдеріне осы сұрақты қарастыруды тапсырам. Тағы бір айтар мәселе, осыдан бір апта бұрын іскерлігін бастаған Инвасто қазірдің өзінде белсенді жұмыс істеуде екен. Бұл мүгедектерге арналған арбаларды жөндеуге негізделген қызмет. Осы бағытта барлығы 25 өтініш қабылданып, 18 мүгедек арбасы жөнделген. Бұл да мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтудың бір жолы, дейді. Ендігі міндет облыс әкімі Шалғайдағы ауылдық елді мекендердің тұрғындары да бұл қызметті пайдалана алатындай жүйені пысықтау керектігін тапсырды. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев бұл мақсатта бюджеттен ақша бөлінгенің қызмет көрсету сапасын қамтамасыз ету керектігін атап өтті. Қазір Қарағанды, Балқаш және Абай қалаларында мүгедектерді әлеуметтік бейімдеу яки тең қоғам орталықтары жұмыс істейді. Аймақ басшысы осындай ұйымдарды жыл соңына дейін Теміртау, Саран және Шахтинск қалаларында ашуды тапсырды. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Данил Заславский, 5-ші арна.